Assalamu alaikum. Assalamu alaikum hürmetli hanımlar hem mırzalar. Hoş gelipsizler. Kademleriniz gün nurlar olsun. Bugünkü başlanıp atırgan toylar barşamızga kutlu mübarek olsun. Halkımızın bir baha baylığı bu elbette yelimizin tınışlığı. Kudayga min katlı şükürler olsun. Asmanımız aşık, zamanımız tınış. Tınış yelge toylar, tınış yelge bayramlar jarasat deydi. Bugün mine sunday bir kuvançlı mevrütlerde Nöks rayon yel atında, Akmangıt yel atında, Ataniyazlar çanarağında ollu kuvanış, ollu toy. Kelin tüsürüp, yel kalıqtı jidirip, basmaq mallardı soydurup, bizim Muratbay ağamızdın çanarağında, Zemira anacanımızdın çanarağında, ollu kuvanış, ollu toy. Perzenti Azizbek'ti Gülnaz isimli kızga üylendirip, atalık analık parızların ötep, yel kalıqtı as verip, Keşe gana ülkün toyumuzda ötküzüp aldık. Bugün yendi mine paytaxtımızda, Nöks kalasında Yer Sultan degen bir ajayıp tazadan salıngan ülkün restoranda jaslar toyun sizlermen birgelikte ötküzü üçün jinalıp otırmız. Elbette muhabbat toyu bul, azizim tıngla. İnsan balasının ıqbalı şında. Rahat, lezzettin bär bar bunda. Alem gözallığın boyuna jiğan. Toyumuzda bolun adülü miman. Selim zamanlaslar toy mimalları, şadlı zamanımın nokralları. Bugün bir şeyimizge nesip olup dur, Azizbek Gülnaz'dın toy desturhanı. Hürmetli mimallar, Azizbek benim Gülnaz gözünün siyli konakların, su toyga şağırdılgan mimalların bir katar stol atraflarına jaygastırıp, toyhanamızdın törüne oturgızıp boldı. Yendi bizler de osu kelin giyevlerde bir hürmet etken alda Orlarımızdan turup bir kol şapalaklardı urup Azizbek benen Gülnaz'dı toyhanamızdın törüne mürat etip alsak. Marhamat ortağa bugünkü baktlı jas şubaylar Azizbek benen Gülnaz'dı mürat etemiz azizler. Ne kış yigitleri toydu basayı Mimallardı birge kutu balayı Kelin küyülerdi ortağa alıp Oyun külkü menin kutu balayı Kelin küyülerdi ortağa alıp Oyun külkü menin kutu balayı Ekü jastın bakıt toyu toylansın Kutlu bolsun toylarınız ey dostlar Ек жастың бақыт тойы тойлансын Және болсын тойларыңыз, ей достар Тойханада гүзал қызлар бар екен Гүзалықта бір-бірінен бай екен Toyhanada güzel kızlar var bolsa Toyhanamız gülleneydi hardayım Toyhanada güzel kızlar var bolsa Rahmet, sağ olun, salamat olun. Ağayın tuzkallar, mın rahmet sizlerge. Kollap, kuvatlap, kelin kevlerden, kevlin kotarıp, mine orlarımızdan turup, jora joldaslarga da rahmet mineke. Sonun şunu aytkan, atababa bikarga aytpagan. Mın somın boğanşı, mın dostun bolsun dep. Jora joldaslardın barına şükür. Yendi, hürmetli ağaylar, sel azmaz tınışlıktı saklap oturup duramız. Bugünkü toy bärşemizdiki. Hemmemiz osu toydun şaqsı ötülüğüne ülken ülüs kosuğumuz gerek. Mine, bugünkü mina bağıtlı jas şubaylardı körüp, İbrahim atamızdın bir törtlügi yadımızga tüsüp dur. Köl boyunda yekı aqqu, simsip pärin tarasadı. Bul dünyada her bir nersi jubu menen Jarasadı deydi. Bir-birine jarasıp durgan bugünkü baktılı jas şubaylarga bir kol şapalaklar urup hoşametlep koyamız azizler. Dünyaga keltirgen, baktka jetkizgen, süygen yarımızdı aperip, usunday ülken restoranlarda bakt toylarımızdı ötküzgen, ata analarımız, asgar tavlarımız aldımızda aman bolsun. Ilayim dünya turganşa tursun. Sonun şunu aytadı. Jaksı ata bolğun kelse yegerde, atandı hürmetle kötür köklerge. Jaksı ana bolmaq yeken niyetin, anandı hürmetle
izzetke böledi. Bugün ata analarımızın hürmetke de izzetke de bölenip atırgan mevrut azizler. Sonun için ben altın alma dual dedi. Bir altın dualar menen, patiyalar menen bugünkü jaslar toyun aşıp beri üçün toyxananın iyelerin, toyxananın jasıl köllerin ortağa bir jaksı tilekke mirat etpekşi men. Toyumuzdun iyesi jasıl köyün anajanımız Gülasen apamdı. Kol şapalaklar aslında mirat etpekşi men. Gülasen apa, anajanımız kayıkta, ortağa şakrayık. Gülasen anajanımızdın kasında mineke Bahtağımız binin Nigar apamızdı. Bahtağa Nigar apa sizler de kelin iltimas. Hem toyumuzdun iyesi Azizbek de azamatlı dünyaya keltirgen anası Zemire anacanımız da kelsin kanakey. Kol şapalaklar bolsun sizler. Anacanlar, kelinler, ak pati yansıdı berinler, toyumuzda aşıp berinler, Huda kalesi. Rahmet. Yendi, biri ul ösürse, biri kız terbiyalagan, elpeşleyip ösürgen ay kızı, manglaydağı jıldızı, kanatlığa kaktırmay, tumsıklığa şoktırmay, kız bala Allah'ın amanatı deydi, amanatın iyesine tapsırıp atırgan, Sunday ne güzel kelinşekimiz Gülnaz'dın ata anaları. Yani bizim Murat'a Zemir apanın kudağayları gelip oturttu. Küyev jüz jılıktır kuda mangşıllık. Kelgen kudalarga mın merti kulluk de. Olarda da bir jaksı tilekke ortağa mirat etemiz. Yani kelinşekimizdin ata anası Jol Mırza'a muhabbat apa. Sizlerde de ortağa mirat etemiz. Yer jigittin bir jurtu dayısı bolat degen. Dayılardan hem ortağa bir jasıl köndü mirat etemiz. Azizbek'tin day apası Roz apamda da ortağa mirat etemiz azizler. Hem jaslardın ikinci ata anası Murunduk ata Murunduk mama deyimiz. Aydos Gauhar sizlerde de ortağa şakıramız. Rahmet. Rahmet. Kuda kuda gayga haber vardı mı? Keli koysun. Jol Mırza'a muhabbet apa. Keli koyun. Toyumuzdun jartısı, bizki jartısı, sizki. Tengdey bölüsü balamız kuda kalesi. Sonun için sizler kemeseniz bizler basla kolaysız bop durdu. Kuda kuda gaylar. Mikrofon canına şakıramız sizlerde. Kelemendik enşimine jasıl köylerimiz kelip oldu. Aslen basla bir jibire bireyik ya. Gülasen apa, oğun bolsun apa. Ağlıkka kelin sürüp atırız kokuda kalesi. Allah nesip etse şaulıktığım toylarında gözünüz bas kasıp olup jürgeyiz aldımızda. Jüreğim jırt olgaydı, köngülüm ortaymaydı. Anası var adamlar heş kaşan kartaymaydı dedi. Sonday analarımız aman bolsa, kuda kalesi biz perzentler heş vakta da kartaymayız. Aldımızda aman bolun anacan. Anam anam degizgen aynalayın anamdan. Tün uykusun tört bölüp aksut berip yemizgen deydi. Analar üçün bir kol şapala kursa kalay bolad ağaylar kanı. Salamat bolun. Hazır men jaksı tilekti. Hem usu toydu aşıp beri uşun sözdü. Hürmetli anacanımız Gülasen apamızga bermek işmen. Marhamat. Ne hürmetli kuda kuda ağaylar, ağayın tuşkallar, jora joldaşlar. Ne bugün bizim Azizbek balamızdın toyunda na ne to oybay Gülnaz binen Azizbek'tin toyunda bugün basılıp atırmız kulayım toylar toylarga alaskay özlerinin önü bösüp dayım bir nahar şağarak boğay kurbatkın şağarakları büyük boğay osağası berik boğay kulayım so Ден сауқлары бекен болғай. Соның міне бірге, міне құдайым ден сауқлары бекен болып, ойнап, күліп, ағайын туысқанларға бір қызмет ететін келу кие болғай. Сол тойлар, тойларға аласып, балалар бақытты болғай.
Rahmet anacan, salamat bolun. Siz aldımızda aman bolun. Siz aman bolsanız, Kuda halisi prezidentler elbette mineke üstünde kuvanışka bölünüp, ama eşeğimiz var deyip mineke kuvanıp şüredi. Aldımızda aman bolun, dünya turgan şatırsın, jasıl köylerimiz aman bolsun, prezidentlerimiz aman bolsun deyimiz. Yendi minerde, sörde mineke akimizden oranını bildirmey, jayları cennetten bolsun. Ama ağa oranına ağa, aki oranına aki bolup, Osmanlı'da bas kasıp olup, ata oranına ata bolup şürgün. Ағамыз, асқар тауымыз, бақтаға сізге де мұбарек болсын тойлар. Бір жақсы тілек айтып келген меймандарға қош келдің қонағым, сапаға келіпсіз дейсіз. Мархамат. Ассалому алейкум, құрметті меймандар. Бүгін біздің әзіжан мен келіннің тойларына келіп отырмыз. Сіздерге үлкен денсаулық тілеймін. Азик бабам мені үйленіп жатыр екен сен. Дәйім бір бақытлы шаңырақ бол. Сонда құда құдағайларға екі жаққа да мінеттеріңіз. Қызметтеріңіз бұйырсын. Дәйім бір бақытлы шаңырақ болыңдар. Рахмет мінекей. Розапа тойларым бар ек болсын. Жиеннің тойларым бар ек болсын. Ер жігіттің бір жүрті, дайы жүрті дейді. Дайылардан бір екі ауыз жақсы құтлықлау сөздерін естіреміз. Мархамат. Құрметті той меймандары, мына бүгінгі басланып отырған біздің Азиз бенен қызымыздың тойы құтлы болсын. Кеше үлкен тойын өткеріп, бүгін мына бақыт тойына жиналып отырып, бұл жерге келген барлық жасларға, құрбы құрдасларға, апаларға, әмесіне осындай ұлдардың, қыздардың тойларын есіп ете бергей. Мына балаларымыз бақытлы болсын. Мына алдында апасы, мамасы, туысқан туғандары барлық аман болып, алдағы уақытта осылардан қандай жақсы нәрселер үміт еткен болса, солардың барлығына жетіп жүру несіп еткей. Келесі жылдары бесік тойларында ұшырасайық. Әменнің орны жойтылмай, барлықта жақсы күндерде тойларда ұшырасу әмемізге несіп еткей. Тойлар құтлы болсын, амандықпен өту әмемізге несіп еткей. Рахмет анажанлар, сау болың, саламат болың. Ана дуасы, ана тілегі қабыл дейді. Айтылған тілектердің барлығы Алла дәргайында қабыл болсын. Және де жасыл көріміз сөрді Нүгар апамыз бар. Перзентлеріңізге бір жақсы тілектеріңіз. Мархамат. Ассаламу алейкум. Бүгінгі той меймандары. Не бүгін баламыз, һәм келініміздің бақыт тойын беріп атырмыз. Құдайым тілеген шаңырағы беккен болғай. Түбі бір болып, шағасы мың болып, ұсы ағайлардың, туған туысқалардың алдында аман болып, ұсы балалардың келінінің қызығын һәм теңдей көріп жүре бергеніміз Құдайым. Балаларымыз бақытлы болсын. Рахмет. Ибраһим атамыз айтқан, жаралғансаң мені жарату үшін, дүнияға тірішілік тарату үшін, мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, түн ұйқыңды төрт бөлгенсің анажан. Сіз миуалы дарақ, мен дұр жемісің. Бойларымды көріп бітер кемісің, әр бір алған ғаниметлі дем үшін мәңгі міннеттармын сізге анажан деген. Аналарымыз аман болсын, дүния тұрғанша тұрсын алдымызда. Мен әзіргі ұсы жақсы тілекті, ұсы азаматлардың анасы мінекей, тойымыздың иесі Замир апама тілек бермекшімін. Замир апа оң болсын, құшағың ақлыққа, шаулыққа толсын. Мархамат. Ассаламу алейкум, құрметті той меймандары. Бүгінгі баламыз менен келініміздің өміріндегі ең қуанышты күні бүгінгі тойына жиналған екенбіз. Сол тойлары оң болсын. Балаларымыз бақытлы болсын. Өздеріне өсіп өніп, өбірлі шүбірлі болсын. Сол қызметтері екі жаққа теңдей бұйырсын. Алдымызда аман жүрге. Һәм мені осындай жақсы күндерге жеткере берсін. Рахмет анажан, сау болың. Бір қол шапалақлар болсын апама. Қатты толқынланып тұрып та әзірмінекен. Осы перзентлерің алдыңызда аман болсын. Құдайым, хажы ана дәрежесіне апаратын ақлықлар туып берсін Құда қалесе. Енді құдағайлар тәрептен Қалбике апа деген апамыз келіп отыр екен. Қалбике апа, қош келіпсіз. Сізден ортаға бір екі ауыз жақсы тілекке мұрат етіп отырыпты жасыл көлдер. Келді ме? Яқшы, яқшы. Ал құдалар, қош келіпсіздер. Тойларыңыз мұбарек болсын. Тойлар мұбарек болсын. Жастар бақытлы болсын мінекей.
Ұлыңызға, қызыңызға жақсы-жақсы тілеклерді сіздерден естейміз. Қалбек апа, кел. Ау, сізді ар жақта отырған шығар деп, я? Соғы. Соның үшін Құда басылай берсін, Құда деген аты бар. Жолмырзаға оң болсын аға. Құшағыңыз ақлыққа толсын. Не мималларыңызға, перзентлеріңізге тілеклеріңіз. Ассаламу алейкум, құрметті қонақлар. Және өмірде оң болсын. На Күлназ қызымыз, Азик баламыз өздеріне өніп өссін. Ең ауылдың бір ең алдыңғы шаңырақтары болсын. Әлайым сондай күлдерге басқалардан жеткергей. Со, тойлар және өмірде оң болсын. Апаларымыздың алдында аман болсын. Амин. Қалбек апам енді айтатын шығар, я? Кел. Апа, кел. Мүбарек болсын тойлар. Қызым Гүлназ, мына күйеу балам менен бақытлы болғайсыз. Тойларыңыз өздеріңізге оң болсын. Өсіп өнгейсіз, қатарыңыздың алды болғайсыз. Екі жаққа со мейірімді болып, қызметтеріңіз бұйырғай. Апа, сіздерге де оң болсын. Алдыңызда аман болғайсыз, сіздер олардың алдында аман болғайсыз. Қызықтарын көру хамбеге несіп еткей. Оң болсын тойлары. Рахмет жақсы тілектер үшін. Ендігі тілектер нәубеті Гүлназ келіншегіміздің анасы, біздің Замира апамның құдағайы Мухаббат апа. Тойлар мүбарек болсын. Перзентлеріңіз бақытлы болсын. Жақсы тілектеріңіз, мархамат. Ассаламу алейкум, балалар. Балаңыз мен қызыңыз, тойлары оң болсын. Ол жерде өзіңіздің қызметтеріңіз екі жаққа бұйырсын. Алдында жазылған апалар аман болсын, оң болсын, бақытлы болсын. Әй, рахмет, анажалар, сау болың, алдымызда аман болың, дүния тұрғанша тұрың. Енді, үрметлі әзезілер, біздің мұсылманшылықта екінші ата, екінші анасы деген бар. Яғни, оны біздер мұрындық ата, мұрындық мама деп, бұрыннан мінекей үріп әдет дәстүрімізге айланып кеятырған бір жақсы дәстүріміз бар. Осы жасларға аталық, аналық етсін. Біздерден кеміз қаған ақыл нәсиятлары болса, ізіне ертіп жүрсін, нәсиятын беріп жүрсін, пәтиясын беріп жүрсін деген бір жақсы ниетпенен мұрындық ата, мұрындық мама сайлаймыз. Айдос Гауһар, перзентлеріңіз мүбарек болсын, өздеріңізге мейірімді болсын, перзентлеріңізге тілектеріңіз. Мархамат. Рахмет. Кешетті үшіп тұрасыз бана, жақсы байлар көріп тұрайық. Ассаламу, құрметті меймандар, айз ағайын туғалар. Әмеңізге тойлар оң болсын, тойлар тойғаласын. Балам Айзбек, қызымыз Гүлназ, сол өбірлі шүбірлі болың, бақытлы, тақтылы болың. Не ойлаған арманларыңыз бәр іске ассын, ерісін соларға. Одайым сол үйінсігізік әр дайым сол жақсынге, тойға, бес тойларға келе берейік. Әмеңізге оң болсын тойлар. Сол бір республикаға белгілі шаңырақ болып жетісіп, сол арманларыңыз әмесін әмерге асыратын семья болсын. Гауһар, саған қасын ет, леге азымыз, Не әзі Гауһар айтаман деп тұр, асығып тұр қатта. Сол оң болсын, тойлар тойға аласын. Бақытлы болың. Рахмет. Ал неке тойымыздың себепшісі, баламыз бен қызымыз бақытлы болсын. Өзілерінен өсіп өніп, үлкен шаңырақ болсын. Тойлар тойға аласын. Рахмет. Міне меймандар, өздеріңіз куәсі болғандай, тойымыздың иелері, тойымыздың ата-аналары, жасыл көлдеріміз һәммесі бір қатар жақсы тілек айтты, һәм тойымызды ашып берді. Құрметті ата-аналар, міне ұлыңыз, міне қызыңыз алдыңызда тұрыпты. Қазір қасына барып, маңлайынан сүйіп, Гүлсен апа, ақ патиямызды беріп, подаркілер болса тапсырып, естелікке суретке түсуді ұмытып кеттің. Естелік болып қалады. Бүгінгі фото ертеңгі тарих дейді, айтып отырамыз Құда қаласа. Маэстро музыкалар менен қана ата-аналарымызды келін күйеулердің алдына жібереміз. Мархамат.
Рахмет. Енді құрметті ағайындар, ұсманды ата-аналарымыз келін-кеулерді құттықтап болған болса, бір естелікке суретке түсіп алайық, фотограф жігіттер. Содан кейін мына суретке түсіп боламын дегенше, Ер-Султан ресторанының жігіттерінен өтініш, біздің Замира апамыз міне бір емес, екі емес, үш этажлы торт алдырып жағып қойды анықтан екен. Баламның өмірі торттай мазалы болсын, торттай шірелі ақлықлар туып берсін келінім деп, жақсы ниетпен алдым деп бағана айтып жүрбеді. Соның үшін мына үлкен жасыл көлдерді қайта-қайта жылы орнынан қозғап, мазасын алып шақыра бермей-ақ қояйық. Бұротала тортшы мерісімінен өткізіп алайық. Мерісімлердің бәрін өткізіп алайық. Міне қазір тойханамыздың тағамлары да тартылып отырыпты. Сіздер соған дейін асықпай тамақланып, тойдан жеген сауап болады дейді. Тамақланып, тойып, құда қаласа, қазір секіріп-секіріп ойнайтын дәрежеге дейін, соғақтан шаршап қалмайтын дәрежеге дейін барып алайық. Жақсы тілектерді айтып отырын, ағайындар. Бүгінгі тілектердің әммесі қабыл болсын. Біз соған дейін мына бүгінгі тойымыздың мерісімлерін өткізіп алайық. Бірінші қазір тортшы мерісімін өткіземіз. Гүләсен апа, жаңағы тосқа шыққан ағайындардың әммесін алдыңызға салып қуып келін мен бетке. Перзентлеріңіздің қолынан торт жейсі әзі құда қаласа. Үсі уаққа дейін жемей жегіздіңіз, кеймей кейгіздіңіз, ұсыларды адам қылдыңыз, шаңырақ қылдыңыз. Ендігі жағында құда қаласа сіздердің аузыңызға ас салады әзір. Ас сағанда да дүнияның мазалы тағамы торт тағамын ата-аналарына жегісін. Ел халық көрсін соны. Құда қаласа хәмміне мұсындай жақсы күндерге, жақсы ниет тойларға жеткізсін. Суретке түсіп болған болсақ, подарки ме? Я тапсыра берін подаркіні. Сырға салып атырған екен, әне жеңгелеріміз, жүзіп тағып атырған екен, рахмет. Арқайын подаркілеріңіз тапсырып бола берін. Содан кейін Мембетке микрофон жанына келіп кетін, ілтімас ата-аналар. Әне кейін Құдағайдың сауға сәлемлері. Әне құлағына тағып атырған алтын сырға ендік құда қалесе біздің Әзізбектің әр бір айтқан сөзі құлағына алтын сырға болсын деген мәністі аңлатады. Келінжан, сіздер тату болсаңыз, сіздер ауыз біршілікілі болсаңыз, сіздер жақсы болсаңыз, біздің Гүләсен апамам, Замира апамам, сіздердің ата-аналарыңыз да қартаймайды құда қалесе. Мәс болып жұрады, әмесі сіздерге байланысылы келін келер. Соның үшін тату ауыз біршілікілі өмір. Ауыз біршілікті тұрмыс кешіргейсіз деп, әмі ағайлерім әзір жақсы тілеклерін сіздерге айтып отырыпты. Айтылған тілеклер Алла дәргайында қабыл болсын. Енді суретке түсіп болған болсақ, ата-аналар, мен бетке келіп кетін. Гүләсен апа, қанекей, бақытаға Нігар апа, сілер әм келін. Замира апа, Жолмырзаға Мұхабат апа, Айдос Гаухар мұрындық ата-енілері. Бәрше-бәршеміз қайттан жаңа тілек айтқан жерге микрофон бетке келіп кетес, ілтімас. Рахмет. Ата-аналарымыз келіпті. Енді Әзізбек Гүлназ. Әзір мінекей тойымыздың ең әжайып мәуіртілері. Торт шоу мерісімін өткіземіз. Дүнияның мазалы тағамы үсі ата-аналарымызға әнәм етеміз, қане мархамат. Саз сәубетлер астында. Қонады көбелек, шамғыр шауады себелек. Гүлге қонады көбелек, шамғыр шауады себелек.
Жаслык шақта ойнады күлкінен жүрме өкініп. Жаслык шақта ойнады күлкінен жүрме өкініп. Қызым менің қызығым, олым менің қуанышым. Қызым менің қызығым, олым менің қуанышым. Келін алып қыз босатып, көрсем деймен қызығым. Келін алып қыз босатып, көрсем деймен қызығым. Анашаным, әлпіштеп мені өсірген. Анам менің анашаным, әлпіштеп мені өсірген. Айналайын анамнан ол түнде тұрып емізген. Айналайын анамнан ол ақ сөт беріп емізген. Әкем менің әке жаным, шілік шағып шегізген. Әкем менің әке жаным, шілік шағып шегізген. Айналайын әкемнен ол құрбым мен тен жүргізген. Айналайын әкемнен ол құрбым мен тен жүргізген. Қызым менің қызығым, олым менің қуанышым. Қызым менің қызығым, олым менің қуанышым. Келін алып қыз босатып, көрсем деймен қызығым. Келін алып қыз босатып, көрсек дейміз қызығым. Анашаным, әкешаным. Анашаным, әкешаным. Сау болсын, саламат болсын, бақтымызға ата аналарымыз аман болсын, ұл қызының рахатын, қызығын теңдей көрсін дейміз. Енді, құрметті әзізлер, бір мерекеміз бар, біротала одынан құтылы боламыз. Яғни, жасыл көлдеріміз жақсы тілеклерін айтып, тойымызды ашып берді. Енді жас шаңырақтың Құда қалесе бір лентасын кесіп алсақ болды әнекей. Ажығамның тойында лентасын көзім кесемін деп тақмақ ядлап жүрген қарындастар болса, іншеклер болса, ажапалар, қолларына қайшыларын ұсылатып, мен бетке жіберін. Соған дейін Әзізбектің жорасынан бір жігіт болама, я осы Ерсултан ресторанының жігітлерінен бір жігіт болама, мұхаббат шарабын ашамыз, алтын қадақларға құямыз. Сөйтіп, әзір тақымақ айтамыз, сөйтіп, бұл лентаны кесіп айтамыз, я? Жігітлер қане, шампанскийді ашамыз. Шампанский емес, мұхаббат шарабы деп айтамыз, қане? Жігітлерден бір жігіт. Бап-базар жоқ. Тез, тез таярлап берейік қана. Бап-базар жоқ. Баб-базар жоқ. Баб-базар жоқ.
Hey, rahmet Çoraşan kanaki. Muhabbat şarabın aşamız. Altın kadaklarga kıyamız. Sodan ki mine kızlarımız var. Haz birinci tanısı balamız. Söğütüp takma kaytamız. Len tanı kesip kaytamız söğütüp ya. Atın kumu? Atın kumu? Farangiz. Kim? Farangiz. Farangiz. Yani usun da Yusuf Sulu kızlar men tanısı balı olama. Tanısıp dura verek şampanskiydi aşaman degen şakşı mı? Sen atın kumu? Osmanova Samira. Osmanova Samira mı? Samira mı? Samira. Osmanova Samira atasının kızı. Yani. Sen atın kumu? Aliya. Aliya. Takmak yadılıp geldik ya. Birinci kim aytadı? Birinci kim baslaydı? Aliya baslay mı? Samira baslay mı ya? Samira baslay koysun ya. Ben baraman baraman kovma karşı avaman aşağıdan kişinin bakıtın aşaman. Vay maladis. Jene var mı? Ak koy büzük, sızı koy büzük, öpüleme odağa, yanı kıs büzük. Dur saytadı. Şul Mırzağa muhatabı, yanı kız büzük de batırt tane, Kuda halesi. Hiç şakış vermeyemiz ya, kişemiz de ya. Al yanı kım aytadı? Ali aytama? Men baraman baraman kolma kayısı alaman ajağam menen kişemnin bakıt toyun aşaman ak gülder aşıldı kızıl gülder şaşıldı ajağam menen kişemnin bakıt toyu aşıldı ajağa kişi bakıtta bolında mende kızda bağlıdayız köp bolsın. Vay malatsı kol şafalaklar bolsın anne. Periştiler ko bular. Айтылған тілеклердің хаммесі қабылдына, Құда қаласа. Ажығамның кішемнің перзентлері көп болсын дейді анеке. Фарангиз ханым тақмақ айтады, е? Мен бараман, бараман, қолыма қайсы араман, ажығам менің кішемнің бақыт тойын асаман. Ой, молодец, ашып қайтамыз онда. Маэстро, музыка болсын, қанеке. Рахмет. Рахмет, саламат болың. Анеке, Азизбек, Гүлназ. Бұл жерде міне 7 жастан 70 жасқа дейін тілек болды. Қабыл болсын деп кітте-кітте алып тастаймыз десеңіз, рұқсат сіздерге, келін кеулер. Кенен отырып аяқларыңызды жазып алың. Енді үрметлі ағайындар, сіздерден бір өтінішіміз бар. Ортада тілек болмайды. Өзі жастардың бір 2 сағат қана, 3 сағат қана уақыты бар. Онам құр сөзбенен, енді тілектен жақсысат жоқ. Құр сөзбенен ортада уақытымызды ұттырып алмайық. Тілектек стол атрапында болады. Міне, әзір Толыбаев продакшн синема деген міне студияның жігітлері жан жақтан камераларды қойыпты. Әзір бірме-бір әр столдан тілек алады. Подаркілеріңіз болса, со қалеген бір камераны ертіп, келін-кеуге подаркілеріңізді тапсыра бересіздер. Ортада тілек болмайды. Кейіннен келіп өкпелеп жүрмең, мені тосқа шақырмадың, және бір зат болмады, және бір зат болмады. Қазір заманға сай тойларымыз сонда ықшамлық өтіп отырды. Ортада тек ойын зауық болады ағайындар. Сау болыңыз, саламат болыңыз. Онда нәубетті саз сәубетімізге береміз. Мархамат. Құрметті қонақтар, саз сәубетімізге барша келген той меймандарына құрметті нәубетіміз Қарақалпақ эстрадасының жас жұлдыздарының бірі Парақат Жолдыз Файптың атқаруында жайып сасобетлерімізді давам етіреміз. Ойлы арықтың бар ек болсын. Рахмет. Халым бар, ассаламу алейкум. Келін кеуге. Шүнгеліміздің бақыт тілейміз. Қадырдан жораларының атынан Ташкентте жүрген Рахман жорасының атынан мархамат тойлар. Тойғаласын дейміз. Сезінім тәгеді. Сен ұшым күйіп жандым. Білесең бе бұны? Ой, қиялларым сен,
Бір көруден ашық болдым, сезесең бе соны? Жүрек, сезімлерім басқаша соқты, сені көріп күлім сен маған. Сүйдім тек сені, жаным періште мені. Сен сөзіме жүрегімді қинамайынды. Саған деген сезімлерім жалған емес. Өзің де тап мендей болып сүйші тек мені. Сүйдім тек сені, жаным періште мені. Сен сөзіме жүрегімді қинамайынды. Саған деген сезімлерім жалған емес. Өзің де тап мендей болып сүйші тек мені. Жаслар бақты болса. Жүрегім сені дер, барға бірге болсақ деп ай жүзіп беріштен. Арман болмамаған, кел жаныма сұлуым, алыстама менен. Жүрек, сезімлерім басқаша соқты, сені көріп күлім сен маған. Сүйдім тек сені, жаным періште менің. Сен сөзіме жүрегімді қинамайынды. Саған деген сезімлерім жалған емес. Өзің де тап мендей болып сүйші тек мені. Сүйдім тек сені, жаным періште менің. Сен сөзіме жүрегімді қинамайынды. Саған деген сезімлерім жалған емес. Өзің де тап мендей болып сүйші тек мені. Әзіздің бір қатар қадырдан жораларының үрметлеріне, Ташкентте жүрген жорасы Рахман Орынбаевтың үрметлеріне жамыз. Көздерім соңы қалем қаз, өзіңдей маған табылмаз. Ұнатып қалдым өзіңді, мінезі қырсық қарында. Сенсіз кеулім жайнамаз, әзілесім сендей табылмаз. Сүйіп бір қалдым өзіңді, сендісім сөзім таусылмаз. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін. Біз бүгін сені сүйемен. Сен деп жүремен, сен деп жүремен, сен деп жүремен, сені сүйемен. Сен әзіліп жүрдім ай жылап, енді таптым ба дегенде, кетпе жүректі жарала. Сүйемен сені әрдайым, сүйгенің тек мен болайын. Бақытлы қылсам өзіңді, жоқ менің басқа арманы. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін. Бүгін сені сүйемен. Сен деп жүремен, сен деп жүремен, сен деп жүремен, сені сүйемен.
Бақытлы күніміз бүгін, біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін, біз бүгін сені сүйемен. Сен деп жүремен, сен деп жүремен, сен деп жүремен, сені сүйемен. Келін кеуге жанай мәрді бақытлы Ахмат ойнаған әп құлан салмасын. Женгелерім үйлендеп айтады, бір сұлуды білгенін айтады. Қолларыма суретін беріп, мөлдір қара көзлерін айтады. Женгелерім үйлендеп айтады, ол сұлуды гүлдей деп айтады. Мінез құлқы сөзлерін мақтап, әзіл қылып менде деп айтады. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл Әзіздің бір қатар жоралары ұшамыз де. Жеңгелерім үйлен деп айтады, бір сұлуды білгенін айтады. Бойы қады қауметін мақтап, өзіме мас көргенін айтады. Ол қыз менің ойымды ұрлады, көргім келер сабырым қалмады. Кеуліне жол тауып оның, үйлене мен сол қызға болғаны. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа. Қарап-қарап көзлерім хайран, ай жүзлері нұр-нұр-нұр шашқа. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа. Қарап-қарап көзлерім хайран, ай жүзлері нұр-нұр-нұр шашқа. Шымбайдан Шақамана келіп атқан апамыз, Амин апамызды құрметіне марқұмар. Мені бұйқыш шалға салдың, жүрегімді билеп алдың. Ұшқында мен күйіп жандым, сүйгенім сен аңсағаным. Мені бұйқыш шалға салдың, жүрегімді билеп алдың. Ұшқында мен күйіп жандым.
kızım. Şaka şakalattım, bir şirin nabattım. Eh, men seni süyüm men, canım sen. Şaka şakalattım, bir şirin nabattım. Eh, men seni süyüm men. Şana de markamızda sohbetlerimizde 21-ci mektep kolleksiyonu hürmetine kala verdi. Murat ağamızın barışı Jora Joldaslarına hürmetine kani kim arhamat. 21-ci mektep kolleksiyonu Murat ağamızın Jora Joldaslarına atıra. Sen olsa bir doydun, sen işin kıdaşa mıdni buldun, mıdni buldun. Simpatişni. Jok teme körüktüm, süyüktüm desem. Kasımma gelşi, şanımma desem. Süyüktüm desem. Құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған сейде. Жылтыр күйле. Жарасып үстіңе құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. 21-ші мектеп коллективінің атына Мұрат ағамыздың жоралары ұшамызға неке. Если ты хочешь, сахина куплю, сахина куплю. Абручалка. Худаша оңаша сөзім басаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр күйле, жарасы бүстіңі худаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді, әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Құдаша мұшны жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Замира апамыздың коллективінің атына қарекем арқымат. Замира апаның коллективінің атына жайып сасып өтерімізді давам етіреміз. Белые розы тербеткен биялаңы. Жатунов сүйген ол гүлдер қиял әні. Ал менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Замира апаның коллективінің атына барқымат. Анарым қызым болсаң, өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болған көз жазып жүзім балсам. Нәп нәзік бұралған. Өзіңсің гүл арман. Аяулы жастығым ай. Қызыл раушан құлпырған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Уақытта сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын. Бағым деп қараймын. Жанымды менің
жәнеден мархамат күйеу баланың Қазақстанды сыртта жүрген барше жораларының атына деген екен мархамат. Мұсафірде жүрген достарының атына жайса сөйбетлерімізді дауам етіреміз. Қазақстан Россияда жүрген жоралары құтықлайды мархамат. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies, pop your pussy like this. Shake your body, don't stop. Және де мархамат Гүлмира Гүлжайнаның класслас достардың атына қарекей мархамат Гүлмира Гүлжайна классластардың атына. Мархамат Азиктің жездесі Илхамның құрметіне Илхам жездесі құтылайдыған екен мархамат жездесі Илхамның шаңырағының атына. Сұлу сәнісің осы бір бойдың сен үшін құрдашам өт не болдым өт не болды жоқ теме көріктім сүйіктім десем қасыма келші жаныма десем сүйіктім десем Құташамошты жайғана сөйле Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейлеп Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған сейді Жылтыр күйле Жарасы бүстіңе Құташамошты жайғана сөйле
Өзіктің жезесі, үлқам жезесі атына бірге. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған зиген. Сөзімнің қысқасы, я тебя люблю. Если ты хочешь, сақина куплю, сақина куплю. Құдаша оңаша сөзім қасаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жайғана сөйле. Барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған зиде. Және де Омар Қамат екі жастың мұрындық атасы Айдостың құрметіне Азиктің жоралары Шарапат Нұрсултан жоралары ұшамызға реке. Белые розы тербеткен Азиктің жорасы Шарапат Нұрсұлтан Азиктің мұрындық атасы Айдос ағай ұшамызға не. Мен сүйген аруым қызыл раушан, гүлім әсем раушан. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені балар ем қызым болсаң, өзіңе арайым, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзім балсам, нәп-нәзік бұралғын. Орындық атасы Айдос, жорасы Шарапат Нұрсұлтан қылайдыған екен марқымат. Аяулы жастығым ай, қызыл раушан құлпырған сенсің бағым, сенсің сенші жаным. Жанымды менің шаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені балар ем қызым болсаң, өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Қызыл раушан, қарлардай болған көз жазып жүзім балсам, нәп-нәзік бұралғын. Өзіңсің гүл арман. Қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзімді алсам, өзіңе арайлым, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан, қалардай болған көз жазып жүзімді алсам. Және де марқамасы сөбетеріміздің мұрындық атасы, мұрындық апасы Айдос аға Венера жеңгеміздің атына марқымат. Айдос Венера мұрындық атасы, мұрындық апасының құрметіне. I see the satisfaction in your eyes. Bum, bum, bum. I loved you and I trusted you so well. So орындық атасы Айдос Венераны атына. You turn into your enemy. I see. Don't wanna talk about it.
Cause I don't have no reason to believe you. Confusing thoughts and mistakes. Эки жасы мұрындың атасы мұрындың қапасына құрметі Айдос Венераның атына ғарекем арқымат. Тойлары қоварек болсын. Ер Сұлтан тойқанасына қош кепсір әзір. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, yeah, dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I loved you and I trusted you so well. So why, oh why, oh why, you shot me so good, yeah, dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like, damn, yeah, dum bum bum. I see the satisfaction in your eyes, dum bum bum. I'm looking at you and I'm asking why. Soul is hollow, I know what you're hiding from me. Baby, tomorrow, I'll see what you want me to see. D.I., D.I., baby, D.I. Hey, rahmet ağaylar, oynağın ayak kollarınız dert görmesin. Şimdi azmaz demal olun. Ne kızlarımız iltimas kılıp atırıp da şarşap gettik. Jigitlerge özlerimiz aytu kolay ispop tırıp dedi. Son için ben ayta koyayım dedim. Şimdi oralarınızı oturup bir maydan bana kayıp bir jaksı-jaksı tilek aytıp oturayık. Stola tarafında bağanağa aytkanday ortada tilek bomaydı dedik. Ortada tek ısınday oyun, zauklar, diskotekalar. Şimdi bir igrada ötküzüp berin de batırıp da ajapalar mı ne? Isı Toyhananın sponsorları, bizim Aziz Bek'tin ajapaları, tuğan tuzkalları salamat bolsun. Hani bir talay sağa salam akelip koyuptu. Hazır bir oyun kılamız. Toydan естелік болып қалады мінекей, сауға сәлемлер құда қалесі. Соның үшін әмі орны орыларымызға бір жайғасы балайық. Әмі орны орыларымызға бір жайғасы балайық әзілер. Енді біз сөрді тойымыз кеуілі, мазмұлы, қызғылы өтсін деген бір жақсы ниетті. Әзізбектің жораларынан 8 жігітті ортаға мұрат етпекші мен. Бар ма жігітлер? Azizdің жоралары 8 жігітті ортаға мұрат етеміз қанеке. Жігіттер абырай төкпейік. Азиздің абырайы үшін басамыз енді. Молодец ана, қашан бір жігіт келді ана. Және бір 7 жігіт. Азиздің командасын түзіп алуымыз керек, Азиздің командасын. 2 жігіт болды қанеке. Екі жігіт болдық. Қаған жігітлер қайда? 98-лер қайда? Абырай төкпейік жігітлер. Рас. Серьезін айтып отырмын. Әзіздің абырайы үшін. Сіздерге сеніп отыр Әзіз. Шығың, шығың, шығың. Султан, шық, шық. Төртеу, бесеу болдық, бесеу болдық, үш жігіт керек және. Енді басқа жігітлерге жалынамыз әзі онда. Бар ма қатынасаман, викторинаға қатынасаман дейтін жігітлер мінеқтан? Группаласылар бар ма группаласылар? Солай ма? Класс қайда онда, класс-класс. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сег... Сөрді істейтін бала шар бұл, е? Кел-кел, яқ, 8 болған жоқ. 8 мен 8 болады. 3-еу, 6-ау, 7-еу, 8. Қол шапалақлар болсын жігітлерге. Енді жігітлер сал кейінге шегінек. Зал кен, құдайға шүкір. Кеуілім кен. Соның үшін бір жерге, тар жерге тығыла бермек. Еледі, еледі. Зал арқайын көрсін. Неқта ажапалар бар, не оларам көрсін. Әзір мен жүрей бол алмайман. Жүрей сізлерсіз залда отырған меймандар. Әзір мынау танысына болыс подарканы беріп жіберді. Өкпегейінде болмасын, соның үшін сіздер дұққат әтібарлы болып қарап отырын, жақсы ойнаған, жақсы командыға призлерін береміз. Бұл 8 жігіт Әзізбектің командысы, Әзізбектің группасы, жана-жан жоралары Әзізбектің арын арлап, жырын жырлап біне ортаға шықты. Біз Әзіздің командысы деп қабыл етіп аламыз. Енді бізге Гүлназдың командысы керек, Гүлназдың командысы. 8 қызды ортаға мұрат етеміз. 8 қызды. Қызлар, ұялдыратын есет жоқ, қорқпаң. Тек ойнап жарысамыз жігітлермен бұған. 8 қызды ортаға шақарамыз. Молодец. Кел, кел, сөйде тұрамыз, сөйде.
сөрде тұрамыз. Екі қыз болды қазы. Және төрт қыз болсын яқшы. Кемінде алтау болады. Кемінде алтау болсын. Және төрт қыз бар ма? Гүлназдың женгелері шықса да бола береді. Жас шекленбейді. Құдашалар. Енді Гүлназдың абырайын төкпек енді. Қызлар. Группаласылар қайда группаласылар? Гүлназдың группасы. Гүлназдың абырайын төкпек қызлар. Қана жігітлер маладес, қашан шықтан әке ортаға. Енді әзі Гүлназ айтады ғой, ерте өкпелейді сіздерге. Сонша тойыма барып, менің арымды арлайтын ноқта шықпай қалдыңыз ба деп. Келін қызлар, қана тез-тез, абырайын төкпек. Маладес, әке, үшеу болдық әзір. Төртеу болдық. Мінақта қызлар, қане, келін-келін қызлар, келін-келін. Бесеу болдық. Және бар ма ек қыз? Келін қызлар, келін-келін-келін. Ау сіздерді ұялдырмаймыз қорқпан, келін-келін. Тек жақсылап ойнап берсеңіз, бірінші орынды асаңыз, подаркіні алып кетесіз болған. Гүлназдың тойынан естелік. Келін-келін-келін-келін. Келді мен, үшеу болдық. Алты қыз болдық, яқшы болды. Енді сіздер орынларыңызда отырын. Орынларыңызда отырын. Хамме орынларында отырсын. Қызлар не қа, жігіттерге қарап тұрайық, қарама қарсы. Бұяқта Әзізбектің командасы, бұяқта Гүлназдың командасы жиналдық әзіздер. Тыныш. Залда отырған меймандар тыныш. Қызлар енді сіздер сәл кейінге шегінің, сәл кейіндеу шегінеміз. Орта пустой болсын, ешкім жүрмесін енді ортада. Ойнымыздың шарты жігітлер һәм қызлар. Әзір ішіңізде жақсы ойнайтын кім бар жігітлерден? Жақсы ойнайтын бір жігітті ортаға шақырып, атыңыз? Хамдам. Хамдамдың артына үш жігіт келін, артына. Строится мен тұрың бұлай, строится мен. Ау, со, қатарлас, яқ, олай емес бұлай бұл. Ау, яқ, мұна, артында тұрың, артында. Біреу, мінерде біреу, әнерде біреу. Қаған төрт жігіт, үш жігіттің артында тұрамыз. Мына жігітлердің. Енді аралықты сәл ашыңқырайық. Сәл аралы, 2 метр дистанция болсын. Хамдам, ха, хамдам, ойнымыздың шарты. Хамдам қазір бір музыка қойылады. Қандай движениеге ойнаса, сіздер ам точно сол движениені көрсетіп тұруыңыз керек. Иілсе иіліп, артына қараса, сіздер ам артыңызға қарап, құлласа хамдам қайтып ойнаса, сөйтіп ойнауыңыз керек. Хамдамның движениесін тәкірарлаймыз. Егер келіспей қалса, қызлардан ұтылып қалуымыз мүмкін жігіттер. Қызлар сіздерге де шарт сондай болады. Ішіңізден бір қызды таярлап тұрың, жақсы ойнайтын. Маэстро, кеттік онда. Индийский клип түсіреміз әзіне. Рахмет, жігітлер. Молодцы. Әзірше жаман емес. Қызлар. Бір қыз ортаға шығамыз. Қаған қызлар сөйді, сөйді, сөйді. Үш қыз артына келін. Қаған үш қыз артында тұрын. Я, ек қыз артта үш қыз тұрсын. Түсініклі қой, ойынның шарты. Атыңыз кім? Жұлдыз қайтып ойнаса, точно ойнаймыз. Әзір зал қарап отыр. Қайсы команда сұлу ойнаса, кім көп қол шапалақ алса, сол жеңімпаз болады. Маэстро, кеттік! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk? I'ma get you drunk. Get you love drunk off my hump. My hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My hump, my hump, my hump. My lovely little lumps. Check it out. My hump, my hump, hump. Стоп, стоп. Енді жюрилерге нәубетті береміз. Ағайыншылык болмасын. Әзізбектің командасына қол шапалақларыңыз.
Гүлназдың командасына. Азизбектің командасына. Гүлназдың. Жігітлер, әзіше бір күн өлі боп қалдық. Бір подарқыны қызларымыз ұтып алды. Мінерді әлтімас тойхананың ашпалар. Подарқылердің бәрін анек қапарып берің әлтімас. Әзірше бір ашқоны Гүлназдың командасы қолға кіргізіп тұрыпты. Жігітлер, енді дұққат әтібарлы боламыз әстен. Подарқылердің бәрін мінерге әкелек. На, стол шықты. Кіттай босатып тұрың ашпалар. Мінерге әкелің подарқылердің бәрін. На, ал жіберейк. Қызларымызға бір қол шапалақлар болсын. Енді және музыка жігітлер ұтварлы боламыз. Жігітлерге музыка маэстро кеттік қынаке. Bring that ass back like a boom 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 boom. Стоп, стоп, стоп. Азиздің командасын көрдік. Енді нәубет Гүлназдың командасына. Маэстро. Кеттік қана. Рахмет, рахмет. Стоп, стоп. Және жюрилерге нәубетті береміз. Гүлназдың командасына қол шапалақтарыңыз. Азиздің командасы. Молодцы, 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 молодцы. Әзірше жеңімпаз жігітлер болды. Бір қол шапалақтар болсын. Енді ойынның бірінші шартын үсірді тоқтатамыз. Қызлар, қапа болмайсыздар, сіздер мінекей бір ашқу, һәм ұсыс сыйлықтарымен сіздер тойханамыздың атынан, міне Әзізбектің шаңырағының атынан сол подаркілерді қабыл етіп аласыз, өздеріңіз бөлісіп аласыз. Қызлар, сіздерге отыруға рұқсат. Екінші шартқа өте алмадық. Қызлар, қапа болмайсыздар. Енді жігітлер, сіздермен екінші шартқа өтеміз. Бір-біріңізге жұптаңлап тұрыңыз, өзіңіз арасынан. Бір-біріңізге қарама-қарсы тұрамыз. Ойынымыздың екінші шарты болады бұл. Арада 2 метрлік дистанция болсын. Әзір маэстро музыка қояды. Мен стоп деймін, стоп деген уақытта любой бір деталдың атын айтаман. Люстра деуі мүмкін, стол деуі мүмкін, және бір зат деуі мүмкін. Соны жұбыңызбен біргелікте көрсетіп бересіз сол образды. Құлласы актершілық сабағы. Любой бір затты айтуы мүмкін. Сіздер соны жұбыңызбен біргелікте ұсатып бересіз. Түсінікті ғой. Қағалар, орларыңызға отырып тұрың ұлтымасы, мінерді көбейіп кетті, майда шүйділер, барың бар. Папаларыңыздың, мамаларыңыздың алдына. Ортаны ашып тұрың. Маэстро кеттік музыка. Ха! Стоп! Стоп, стоп, стоп! Аузын ашып тұрған крокодил. Кеттік. Аузын ашып тұрған крокодил. Тез, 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 тез. Тез. Рахмет, маэстро, рахмет, маэстро. Яқ, сіздер тұра берің. Маэстро, музыкан күтті. Қоймай тұрың бірді, көріп алайық, тексеріп алайық. Ісіліңіз жаңа дебіжінеңізді. Кімдікі ұсау атыр, кімдікі ұсамай атыр. Мынау
Сіздер екеуіңіз бір қолайсыз сатыларды көрсетіп тұрған жоқ па? Құсалмай жатқан крокодил деп. Яқшы, пока сіздер екеуіңізге рұқсат береміз. Сіздердікі сәл ұсамай қалды, қалған үшеуінікі нормал жігіттер, қапа алмайсыз, бірақ подаркіміз бар. Саламат болын. Жігіттерге подаркіміз бар. Қақтай жа. Қайсы жұп еді? Екі жұп емес пе? Саламат болын. Орындарымызға отырамыз. Екінші жігіт қане? Кел. Қалған үш жігітіміз бар. Енді ортаны сәл ашыңқыраймыз жігітлер. Диққат етіп барып бір жерге жәмлейміз. Маэстро, кеттік музыка. Терекке көрмелеп баратырған маймыл. Тез. Терекке көрмелеп баратырған маймыл. Тез. Тез. Охо, нормальный. Сіздер бір екеуіңіз қолайсыз сатыларды істей береді екенсіз бұл. Яқшы. Үшеуі де пока нормальный, маэстро. Және бір музыка қоямыз, кеттік қана кет. С тобой мы отдохнем, с тобой вдвоем, с тобой вдвоем. Мы этот мир перевернем, с тобой вдвоем. Скажи, зачем нужны нам эти люди? Мы никому... Стоп! Қорқ басып отырған тауық. Тез. Уақытылмай бұл. Қорқ басып отырған тауық. Сен жаңағы туайын деп атырған тауыққа аңып тұрған күйеуіндей болып неғып тұрсың? Өзі бейшара туа алмай жатқан оқта. Мыналар нәбелен көрсетіп тұр енді. Не бұл? Сен туайын деп атырған тауықты езіп өлтіретін қазайын деп келіп тұрсың? Пока нормально, яқшы, сіздерге рұқсат, сіздердікі онша ұсамай қалды. Маэстро, музыка, кеттік қана кей. Хорошо, что только снег. Она как в тропике мой снег. Она лишь в топике на мне. Я хочу ее сейчас, хочу ее везде. Она как будто самолет. Я ее единственный пилот. Погрузись в водоворот. Лазурный берег нас зовет. Зовет нас туда. Стоп! Ишінде баласы бар кенгуру. Тез. Ишінде баласы бар кенгуру. Тез. Нормально. Бірақ мына кенгуру угрожающий кенгуру ба деймін, баласы түсіп қалайын депті. Яқшы. Жігіттер, яқшы, кеп тұрамыз. Орындарымызға тұрамыз. Қол шапалақлар болсын. Ойынымыздың ең соңғы шарты, әзір тең-тең болып қалдық. Әзір мен жаңылтпаш айтамын. Жаңылтпашты мошне қылып қайталап берсеңіз, сөрде бірінші, екінші, үшінші орынды анықлаймыз. Төртінші орын жоқ, бір жігіт өкпілемейіз. Соның үшін диққат етіп бір жерге жәмлейміз. Пасияны ғой, тойларда өткеріліп жүрген жаңылтпаш сөздеріміз бар. Бірінші, кел бірге суретке түсейік дейміз. Қыздарға айтамыз ғой, кел бірге суретке түсейік. Бірақ соны орысшалап айтамыз. Орысшалап. Түсінікті ғой, давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Яқшы, бір шанс және. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Не ғой, давай патрат шығарайық десем. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Және бір шанс. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Яқшы, бір шанс. Давайте сфотографическое. Давайте сфотографируемся. Давайте сфотографируемся. Яхше. Енді жігітлер, яхше. Сіздер енді қызлардың атын жақсы айтатын шығарсыз, яхше. Өздеріңіз білесіз ғой.
қайта-қайта тойларда ойнап алып жүрген шығарсыз. Үш қыздың атын айтамын. Сон тез-тез 5 рет айтасыз. Лаура, Клара, Құралай. Лаура, Клара, Құралай. Соны Лауралар, Кларалар, Құралайлар деп 5 рет тез-тез айтамыз. Лауралар, Кларалар, Құралайлар. Лауралар, Кларалар, Құралары. Лауралар, Кларалар, Құралайлар. Лауралар, Кларалар, Құралайлары. Лаулалар, клалалар, құралайлар. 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 Лауралар, клалалар. Лауралар, клалалар, құралайлар. Лауралар, клалалар, құралайлар. Лауралар, клалалар, құралайлар. Лауралар, клалалар, құралайлар. Лауралар, Кларалар, құралайлар. Молодцы, таза айтты. Лауралар, Кралалар, құралайлар. Лаулалар, Кралалар, құралайлар. Лаулалар, Кралалар, құралайлар. Лаулалар, Кралалар, құралайлар. Қол шапалақларыңыз әзілер, қол шапалақларыңыз, қол шапалақларыңыз. Подаркіні, ана бір подаркіні алып келін, ілтімас. Жақсы айтқан, мына жігітіміз мына құралай. Сізге подарка. Екінші мына жігітіміз жақсы айтты. Үшінші подаркіні мына жігітімізге береміз. Жоражан, сіз қапа болмайсыз. Өзіңіз білген шығарсыз айыбыңызды. Жігітлерге бір қол шапалақлар болсын әзілер. Тойхананың кеулін көтеріп, Әзізбектің абырайы үшін, Әзізбектің тойына бір жақсы ойнап үлес қосқан үшін сіздерге бақыт тілейміз. Сіздердің қуанышты күндеріңіздің куәсі болайық. Рахмет, орындарымызға жайғасып аламыз. Нәубет және де саз сәулетімізге. Тойханадан естелік сауға сәлемдер. Мархамат. Мархамат сана кез сәлемдеріміз. Екі жастың мұрындық атасы, мұрындық апасы Айдос Венераның атына ғана кеп құтылайымыз. Мархамат. Түсімде көрдім, себепсіз болмас. Менің сүйгенімнің күлес олмас. Атыңды айтайын, кеуліңе алма. Сүйгенің мұңайса, кеуілің толмас. Ашылсын жүректер, ашылсын гүлдер. Жаңлансын қосықлар, сайрасын тілерім. Ашылсын жүректер, ашылсын гүлдер. Жаңлансын қосықлар, сайрасын тілерім. Ашылсын жүректер, ашылсын гүлдер. Жаңлансын қосықлар, сайрасын тілдер. Ашылсын жүректер, ашылсын гүлдер. Жаңлансын қосықлар, сайрасын тілдер. Жаны де мархамат қостарымызды, Зиктің жорасы Атабектің құрметіне қарекі мархамат. Атабек жорасының атына жайып сасобет еріңізді, давам етіреміз қарекі мархамат. Атабек жорасының атына. I'm a fan. She might be the puppet on my
şurası Atapin Flight'ın hani kim var? Hımat Atapin şurası hürmetine. Hamat dostlarımızı azikten şorası amanın hürmetine, aman şorasın atına. Sırtta jürgen başı şoralardan hürmetine, aman şorasın atına marhamat. Azikten şorası amanın hürmetine, hadi marhamat. A glimpse her clothes be falling. Her neighbors calling, bawling. All this noise is so appalling. They must believe we're brawling. Headboard gang till early morning. Hey sexy lady, oh, aman şurasın hürmetine hadi ki. Left her snoozing. Rock burns, her knees were bruised, and she's hooked, ain't no refusing. I knew it all along. She was the perfect one. Wow. She really put it on. I had to write a song. Hey, sexy lady. Driving me nuts. I like it flowing. Your body's banging. Sexy lady. Out of control. Sweet and nice. You put it on me. You know you got that feeling. Ceiling to flow. That hourglass shit, girl. Shake it on, go. Got you wicked to rock it now. Got I like the way how you flow. Every time you're passing me by, got you wiggly, jiggly and go. And you wicked to rock it now. Hey, sexy lady, I like your flow. Özyekten şurası amanın hürmetine var, ama. Şöyle merhamat konserimizi Amangül'den hürmet edin. Hani kim merhamat? Amangül'den soruları bu işe 2022 hit kosklardan amet ediniz. Hani ki? Hey oğul menden kalla galaktikada ma dilegen izdemey tabılama. Sen joksın, joksın tabılmadım seni. Sen joksın, joksın izdemeysen meni. Sen joksın, joksın bar bolsan kayda. Haydi kim var? Havaz. Kazak beken özü, kazak beken sözü.
бір жігіттім көркі, ой мен сана. Ал сен жоқсың, жоқсың, таба алмадым сені. Сен жоқсың, жоқсың, іздемейсің мені. Сен жоқсың, жоқсың, бар болсаң қайдасың. Сен кімсің, жүрсің қайда? Алматыда жоқ, жоқ, Астанада жоқ, жоқ. Сен іздедім, үмітті үзбедім. Ақтөбеде жоқ, жоқ, Шымқалада жоқ, жоқ. Сен іздедім, үмітті үзбедім. Sosyetelerimiz vekilinin karşı klaslas kızları şirketlerinin adına marhumar. Gelin şirketin klaslasları yaşamız. Hey! Aziz'den grup balası şirketleri Yerkin Bahadır'dan hürmetine karikim arkamat Yerkin Bahadır grup balası şirketlerden atına karikim Aziz'den grup balasları Yerkin Bahadır yaşamız karikim What you gonna do with all that junk, all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 Grup olasları yırgın bakadır yaşam sanki. Sarı yırgın bakatır yaşamın sana ki
Şanadi marhamat bahtağımızın kiyu balası Azamat'ın hürmetine gireki marhamat kiyu balası Azamat'ın adına gireki yaşağımız Azamat kiyu balası adına marhamat Azamat'ın hürmetine hareketi var. Azamat gibi balası kutlaydı bana. Әзілер, енді орыларымыз қау отыр боламыз. Гасаз, гасаубет, арасында жақсы мәуіртілерге нәубет. Енді, үрметлі келін кеулер, орыларымызға барып тұрамыз. Мен ортаға бүгінгі бақытлы ата-аналарымыз алдымызда аман болсын. Азик, шақырың ауа. Азизбекті шақырың. Мен ортаға Гүләсен анамызды, үлкен әжеміз, һәм Замира анамызды, һәм Muhabbat analarımızdı bir kol şapalaklar aslında ortağa mürat etmek şimdi azizler. Dünyada anadan ullu insan çok ak şuup, ak tarap, 9 ay karında kötürüp su alemge akilgen anacallarımız aldımızda aman bolsun. Anam anam degizgen aynalayın anamdan tün uykusun tört bölüp ak süt berip yemizgen deydi. Міне осы перзентлерінің аналарына, әжелеріне бір үлкен сауға сәлемлері әм бір ітібары бар екен. Соның үшін мен ортаға әжемізді, Гүләсен анамызды, Замира Мұхаббат
аналарымызды микрофон жанына мұрат етемін. Ілтимас, келіп кетіңдер. Замир апа, Мухаббат апа, келіп кетіңдер, ілтимас. Бір инсан анамның дуасын аламын деп бір ұламаға барса, ұламаға барып айтқан екен, анамның ақ сүтін қалай ардақлаймын деп. Сонда ұлама айтқан екен, арқаңа көтеріп Мәкке Мадинаға апарып хажы қылсаң, хажы сапарларын қылдыртсаң, әне сол уақытлары анаңның сүтін, ақ сүтін ақлаған боласаң деп. Содан анасын арқасына салып Мәкке Мадинаға неше айлап, неше жылап жол жүріп апарып, енді сөйтіп ұламадан сұраса, хажыға әкелдім, арқалап әкелдім анамды. Қарызын азғантайда болса өтедім бе десе, ұлама айтқан екен, сен анаңның бір түнде емізген ақ сүтін ғана ақладың деп. О, ана жанымыз неше жылға дейін ақ сүтін беріп қамалға жеткізді. Соның үшінам айтқан, еш уақытта да перзент ананың қарызын өтей алмайды деп. Соның үшін тек аналарымызды, алақанымызды, төбелерімізді көтеріп, қолдан кесе дуасын, пәтиясын алып жүрсек, әне сонда ғана бір аз-маз болса да анамыздың ақ сүтін ақлағандай боламыз. Айналайын адамлар, бәріңде де ана бар, қайғыға салмай жүрегін анаға дұрыс қараңлар дейді. Анажаларымыз келден әкей, маэстро бір жақсы музыкалар менен перзентлерін аналарының қасына жібереміз. Табысларым тек сен арқалы, алғыс алдым тек сен арқалы. Сен тауымсаң сүйер арқамды, ана жаным барына шүкір. Анам деп жаз төккелер азба, бауырқым боп шөккелер азба. Мехір көрмей өткелер азба, ана жаным барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Самый красивый. Бас иемен өзіңе жәндет. Айтсам да аз қаншама рахмет, ана жаным барыңа шүкір. Айтсам да аз қаншама рахмет, ана жаным барыңа шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Аналардың барына шүкір. Қосығымның мұддақасы де, аналардың барына шүкір. Бағышлайды қанатлы сезім, балам деген бір ауыз сөзің. Байлығымда, бақтымда өзің, ана жаным барыңа шүкір. Рахмет, рахмет әзілер. Ана жаларымыз алдымызда аман болсын, дүния тұрғанша тұрсын. Енді осы пұрсаттан пайдаланып, міне келін күйеулер бар, құрметті әзізлер, ағайын туысқан, жора жолдас, құрбы құрдаслар. Осы пұрсаттан пайдаланып, мен де өзімнің атымнан, міне осы Толыбаев студиясының атынан, Ерсұлтан рестораны администрациясы атынан сіздерге бақыт тілейміз. Алладан не тілесеңіз, тілектеріңізге жетісіп, үлкен шаңырақтың иелері болғайсыздар. Құрметті келін күйеулер, міне сіздерді құрмет етіп келген бәрше ағайын туысқан жора жолдастарға өздеріңіздің тілектеріңіз болса естіреміз. Мархамат.
сәлем бар хәммеңізге, ассалам алейкум. Сіздердің осындай қуанышты күнімізді бірге бөліскен үшін хәммеңізге рахметлерімді айтамын. Ең әуелен бар мені осы дәрежеге әкелген. Мамам. Өзімнің ата-анама көп-көп рахметімді айтамын. Әнде ұсы тойды ұсы дәрежеде жақсы қып өткеріп берген апама, енеме, атама көп-көп рахметлерімді айтамын. Хәммеңізге рахмет. Дедеміз, мені сыйлап, менің ата-анамды сыйлап келіп тұрған хәммеге рахмет. Кімнің үйіне барсақ сондай жақсы той, жақсы күнде барайық хәмменің үйіне. Хәммеге рахмет ал, көп-көп. Рахмет, енді әзіздер ортаны ашамыз. Әм, бүгінгі ең бақытлы жас жұбайлар Әзізбек пенен Гүлназды қоршалап, келін күйеулер вальсіне түсіреміз әзіздер. Қана жігітлеріміз таяр болған бұса бағанағы шамларды жағып. Мархамат келін күйеулер, қол шапалақлар болсын әзіздер. Бүгін бақыт тойым, достлары яралары, ақлы пасқа оралған ярым қаранлар. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бақытлыман. Бақытлыман, өмірлік жолдасымсың. Бақытлыман, бір өмір сырласымсың. Бақытлыман. Бақытлыман, Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Арзуларым орынланды, бүгін мен бақытлыман. Тәңірімнің өзі қолады, бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін мен бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бүгін біз бақытлыман. Бақытлыман. Жастарымызға қол шапалақлар болсын әзіздер. Және де мархамат сасобетлеріміздің ойын зауқларымызды давам етіреміз. Гүлназдың атасы Айназар, Зарипа, Рысназар, Гүлістан апаларымыздың атына жайып сасобетлерімізді давам етіреміз. Мархамат. Гүлназдың аталары, апалары Айназар, Рысназар, Гүлістан, Зарипа апамыздың атына қарекет. Жалғанларымды айтшы қарасы барым. Құпқын болды дым өзгеріп, жүріп сен
Aynasın ataları Aynazar Sınazar Gülistan Zarifa Bayo Şam Saniki Şanada Gülnaz'ın atalarına hürmetine Aynazar Sınazar atasının adına Hariki Marhova Sudun boyunda, sen özledin.
Жана да мархамат, азизин туысқан інісі Атабектің жоралары құттықтайды ғани кем мархамат. Атабектің жоралары ұшамыз ғани кет ойлар оң болсын. Мархамат санаке гүлні сыңынысы үлхамны хүрметін жаны деса сөбетерімізі давам етіреміз. Ғанеке мархамат ұсқан үнісі дейді ғанеке үлхамның атына ғанеке мархамат. Үнілері сау болсын дейміз ғанеке мархамат гүлні сыңынысы үлхамның атына. Сына мархамат. Oh,
Azizin şurası aman geldi şurası atılan kanı kim var falan. Silamanet, mihemanet, silamanet, mihemanet, silamanet, mihemanet, silamanet. Давай! Манит меня, это манит меня. Завел за собой, завел как всегда. Спутник один, спутник луна. Завел за собой, завел как всегда. Azizin şurası aman geldi şurası hürmete hani kim var tamam. Manet bina eta manet bina. Zavel za sabor zavel kak sida. Sputnik adil sputnik luna. Zavel za sabor zavel kak sida. Şöyle diyeyim arkamad Aziz Bek'ten şurası Arslan'ın şurasına hürmetine hani kim arkamad Aziz Bek'ten şurası Arslan Bek kılaydı hani kim arkamad Arslan Bek'ten atına oh! Arslan Bek şurasının atına. Arslan Bek şurası yaşamı sanki. Жаны де мархамат, жездесі Бақчаны қамысын құрметіне Бақчан, жездесі құтылайдыған екен мархамат. Жылдыр көйдеп кеде сұрылар бойынша. Сұлу сәнісің осы бір бойдың, сен үшін құрташам өтіне болдым, өтіне болды. Жоқ теме көріктім, сүйіктім десем, қасыма келші. Жездесі Бақчаның атына. Әңгіме салсам үйдіп-бүйдіп маған сейді Жұлтыр күйлер
жизненным фразы я тебя люблю. Если ты хочешь, сахи накуплю, сахи накуплю. Құдаша оңаша сөзім қасаған, сүйемін өзіңді құлақ салмаған, сен шымаған. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Жылтыр көйле, жарасып үстіңі құдаша мұшты жай ғана сөйле. Жаныңа барсам қалай кетеді әдемі бейле. Әңгіме салсам үйдіп бүйдіп маған дейді. Азизбектің бөлесі Бахадырдың атынан қарекей мархымат. Яман, яман, сұлу, сұлу ойлағаның. Азизбектің бөлесі Бахадыр бөлесінің құрметіне. Мен сенікі, мен сен мені ойламадың. Ах, яман, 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 әй. Ах, яман, яман, сұлу, сұлу ойлағаның. Уақыт болдым тамам, жүрегімді ойламадың. Мен сенікі, мен сен мені ойламадың. Ах, яман, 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 әй. Бағадыр бөлесі құлайдыған кем арқыма. Көздеріме қарап, кетер болдың жырақ. Жасырды кімлер, ізлерімде қалдым мен. Ах, яман, яман, сұлу, сұлу ойнағаның. Уақыт болдым тамам, жүрегімді ойламадың. Мен сенікі, мен сен мені ойламадың. Ах, яман, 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 әй. Ах, яман, яман, сұлу, сұлу ойнағаның. Уақыт болдым тамам, жүрегімді ойламадың. Мен сенікі, мен яман, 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 әй. Жаны да мархамаз, ойларымызды давам етеріміз. Бажасы Азамат ағамыздың атына дейді қанекей мархамат. Азамат аға бажасы Юшамыз қанекей. Тойларың болсын. Бажалар! Белые розы тербеткен биялаңы. Жатунов сүйген ол гүлдер қияланы. Менің сүйген аруым қызыл раушан. Гүлім әсем раушан. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қалардай болған көз жазып жүзім далсам. Нәп-нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Біз сөйледік әуінге ласқы бұймай. Баста тұрмас аяулы жас. Қызыл раушан қол құрған сенсің бағым. Сенсің, сенші жаным. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Бақытқа сені бағарым қызым болсаң. Өзіңе араймын, бағым деп қараймын. Жанымды менің жаулаған қызыл раушан. Қарлардай болған көз жазып жүзім далсам. Нәп-нәсіп бұралғын, өзіңсің гүл арман. Құшын-құшын, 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 құшын-құшын.
қызыл раушан қалардай болған көз жазып жүзімді алсам өзіңе арайлым бағым деп қараймын оу-оу-оу жанымды менің жаулаған қызыл раушан қалардай болған көз жазып жүзімді алсам нәп-нәсік бұралғын өзіңсің күл арман Мархама сана келген мималарымыз құрметіне ең соңғы қосықларымызды Ер Сұлтан тойханасына аттан келген бәрші мималарымыздың құрметтеріне ең соңғы Жаны де Гүлназдың аталарының құрметіне Айназар Ұсназар атасының атынан қарекем Мархама Саламат болыңлар, әзірлі сұмы бүгінгі тойымызға анаса сөбетлерімізді тойымызды үшін бақылайымыз. Бүгінгі бақылы жақсыларымызды келін көйлерімізді қол шапалақлар сазды сөбетлермен шығарып саламыз әзір. Және де тойларда көрсікенше қош сау саламат болың. Ер Сұлтан тойханасына қош кепсілер. Geliyorum size koşamet hep kayıt kutu bakamazsak suyu çıkarsa alamıza izleyelim.